Жақсы, рахмет әріптестер. Рұқсат болса, вебинарды бастай берейін. Қайырлы күн, құрметті әріптестер. Қашықтан оқу жағдайында оқушылардың өз реттеуіне қолдау көрсету стратегиялар тақырыбындағы вебинарымызды бастаймыз. Вебинарды жүргізетін Ділманов Бауыржан Қыдырбайұлы, педагогикалық шеберлік орталығының Қызылорда қаласындағы филиал тренері. Орта білім беру ұйымдарының қашықтан оқуға көшуі мұғалімдердің өз тәжірибесіне елеулі өзгеріс енгізуге, оқушылардың өз оқуына деген жауапкершіліктерінің артуын қажет етуде. Бұрынғыдай мұғалімдер тікелей оқушылармен синхронды байланысты болмауы қашықтан оқудың ерекшелігі болып табылады. Бұл үдерісте біз оқушылардың өзіндік саналығына жүгініп отырмыз. Біздің қазіргі тәжірибеміз радикалды өзгерістерге ұшырады. Бұл үдерісті алып шығу мұғалімдерге ғана емес, ата-аналарға және тікелей салмақ оқушылардың өзіне түсіп отыр. Жақсы, енді қашықтықтан өз оқуын табыс ету үшін оқушыларымыз қандай дағдыларға ие болу керек? Осы туралы әріптестер өз ойларыңызбен бөліссеңіздер. Яғни балалар осы қазіргі жағдайда табысты болу үшін қандай дағдыларға ие болу керек? Бұрын мектептегі іске асатын дағдылардан бөлек қандай дағдылар қажет? Ойларыңызды чатқа жазып жіберсеңіздер. Сандық технология дейді. Тағы да әріптестер белсенділік танысақ, АКТ құзыреттілігі деген ой жазылыпты. Сыни ойлау, ақпараттармен жұмыс. Өте жақсы, құрметті әріптестер, дұрыс айтасыздар. Қазіргі үйден оқу жағдайында АКТ сауаттылығы медиа құралдармен жұмыс жасау, соның ішінде мессенджерлер мен браузерлер, әртүрлі жаңағы білім беру платформалармен жұмыс жасау, өзінің оқуын жоспарлай алуы, жауапкершіліктің болуы, өзіндік саналылық, өзін-өзі бағалауы, өзінің эмоциясын басқару сияқты дағдылар қазіргі таңда өте маңызды болып отыр. Енді осы қашықтан оқу форматына ауысу қоғамды алаңдатқаны рас. Тренер ретінде мұғалімдерге, ата-аналар мен оқушыларға қандай қолдау көрсететіндей туындады. Білім беру ісінің мамандары күн сайын өз қолдауларын вебинарлар, онлайн конференциялар арқылы көрсетуде. Оқудың алғашқы аптасында қажеттілікті анықтау үшін ата-аналардан сауалнама алдым. Бұл жерден сауалнама бір мектептен 30 ата-ана қатысты, соның ішінде басымдық бастауыштың ата-аналарына берілді. Енді сауалнамаға назар аударатын болса, сауалнамада байқағанымыздай, балалардың оқуына ата-аналардың көңілі 50% толатынын атап өткен. Әрине, бұл да енді аз да болса қуантатын жағдай. Балаңыз өзінің оқу мен уақытын жоспарлай ма деген сұраққа 50% ата-ана жоқ деп жауап берсе, өз уақытын тиімді басқару жайлы ақпарат балаңызға қажет деп ойлайсыз ба деген сұраққа 63% ата-ана иә деген белгісін соққан. Балаңызбен барлық тапсырманы бірге орындайсыз ба деген сұраққа 40% ата-ана иә деп жауап берсе, балаға тапсырманы өз бетінше орындауға үйрету керек деп ойлайсыз ба деген сұраққа 93% ата-ана иә деп жауап ұсынған. Бұдан біздің оқушыларымыздың басым бөлігінің метатандық дағдыларының жетіспейтіндігін байқауға болады. Сауалнама сұхбат нәтижесінде көптеген оқушыларымыздың өз әрекетін жоспарлай алмайтыны, эмоциялық тұрғыдан да көпшілігінің жаңа жағдайға бейімделуде қиындалатынын көруге болады. Яғни қашықтан оқыту жағдайында баланың оқуға өзінің жауапкершілік алу, ата-ананың көмегіне жүгінбей өз бетінше білім алуға икемделе алмауы шынымен де ойландырады. Міне, осыдан кейін ата-аналар мен мұғалімдер баланың өзін-өзі реттеу дағдысын қаншалықты қалыптастыра алды деген мысалға сұрақ туындайды. Сонымен, өзін-өзі реттеу дегенді қалай түсінеміз әріптестер? Өзін-өзі реттеу ұғымын талқылап көрсек. Әріптестер, жалпы өзін-өзі реттеу дегенді қалай түсінеміз? Ерболат Тұрсынтайұлы өз әрекетіне рефлексия жасау дейді. Сәуле Нұрманова өз дағдыларын дұрыс қолдану, өз оқуын басқара алу дағдысы деген анықтамалар берілген екен.
жағдайға бейімделу, өз ойларын білдіре алу деген сияқты ойлар айтылып жатыр. Тағы да әріптестер ойларыңызбен бөлсеңіздер. Гүлмира әріптесім өз оқуын жоспарлай алуы деген ойын білдірген екен. Өз әрекетіне талдай жасау алу, жауап беру алу. Жақсы. Әріптестер, керемет, өздеріңіздің ойларыңызды бөліскендеріңізге рахмет. Енді келесі слайдқа назар аударсақ, тақырыпқа кіріспен тарихи шолу жасаудан бастасам. Тарихқа шолу жасасақ, Дельфидегі Аполлон храмының қабырғасындағы өзіңді өзің танып біл деген жазу бар екен. Бүгінгі тақырып түсінуге ең қолайлысы осы деп ойлаймын. Бұл жазба кейін Сократ, Платон, Аристотельде өз еңбектерінде ол жазбаға сілтеме жасаған. Мұның мағынасы өзіңді танып білу, өз жан дүниеңді тану, өз ойларыңды бақылау және өзін-өзі реттеу деген мағына береді деп талқылаған екен. Осы жерде сіздердің айтқан ойларыңызбен жақсы келіп тұр. Осы жерде Стэнфорд университетінің зерттеуіне тоқталсам, 2017 жылы Стэнфорд университетінің психологтары екі топтың студенттерін зерттеген. Бірінші топты жай ғана алдағы емтихан туралы хабардар етсе, екінші топтың қатысушыларына 15 минуттық сұхбат жасаған. Яғни олардың зерттеуші емтиханға қалай дайындалатын және қандай материалдарды пайдаланатынын сұраған. Нәтижесінде екінші топтағы студенттердің бағаларының деңгейі бойынша бірінші топқа қарағанда екінші топтың бағасы 3-5% жоғары болған. Қайта зерттеу нәтижесінде 5%-ға дейін екінші топтың жаңағы білім нәтижесінің жақсы көрсеткіш көрсеткенін байқауға болады. Мұны ғалымдар зерттеген кезде екінші топ студенттері өздерінің метатандық дағдыларын күштіріп қолданды деп болжайды. Сұхбаттасқан соң олар емтиханға дайындық үдерісін алдын ала ойластырды және іс-қимыл жоспарларын әзірлеген. Басқаша айтқанда, сұхбат оларды өзінің ойлау белсенділігінің мониторингісімен айналысуға итермелеген. Сонымен қатар, ғылыми дәлелденген факты, сіз немесе ата-ана баланы өз бетінше білім алуға дайындай алсаңыз, қазіргі жағдай ешқандай қиындық туғызбайды. Керісінше, мұғалімнің тапсырмаларын өз бетінше зерттеп, ары қарай өз білімін жетілдіре алар еді. Өзін-өз реттеу тақырып қазіргі таңда өте өзекті. Бұл жерде өзін-өз реттеу ақыл-ой қабілет емес, және ол нақты академиялық көрсеткіштерге бағытталған дағды да емес. Өзін-өз реттеу білім алуға үйренуге өзіндік бағытталған үдеріс болып табылады деп Симмерман анықтама берген екен. Симмерманның ойын ары қарай дамытқан бұл енді Марта Бронсон өзін-өзі реттеу мен метатанудың мұндай дағдыларын дамыту, бұл балалардың саналы оқушы болып шығуының кілті деп атап көрсеткен. Сонымен өзін-өзі реттейтін оқушының сипаттамасы қандай? Яғни өзін-өзі реттейтін оқушы, ол жаңағы өзін-өзі реттейтін оқушы ақпаратты жүйелі іздей алады деген. Өз оқуын басқара алады. Қиындық пен кедергілерді шешудің дұрыс жолдарын табады. Америкалық психолог Джон Флейвел өзін-өзі реттей алатын оқушылар тәжірибесіндегі жақсы тұстары мен осал тұстарын біледі. Өз тәжірибесін жетілдіру үшін дербес мақсат қояды. Мақсатқа жетуге бағытталған тиімді стратегияларды реттей алады деп атап өткен. Яғни метатанымдық тәжірибе, метатанымдық мақсат, метатанымдық стратегия. Флейвелмен енді өздеріңіз теориядан білесіздер, курс барысында осы танымдық, аффективтік, әлеуметтік теория өкілдерінің идеяларын талқыладыңыздар. Дегенмен де соны тәжірибеде қолдану қазіргі таңда өте маңызды болып жатқандығын байқауымызға болады. Енді Симмерманның тағы бір пікірі танымдық және метатанымдық аспекті бойынша ғана емес, өзін-өзі реттеу. Сонымен қатар мотивациялық және мінез құлықтық тұрғыда да белсенді болуы керек дегенді атап кетеді. Енді сонымен қатар Выготскийдің жақын арада даму аймағындағы рефлексивті агенттің рөлін қазіргі таңда кім атқарып жатыр? Әрине, әсіресе бастауыш сыныптарда көп жағдайда ата-аналарға ауысты. Яғни балалардың белгілі бір деңгейге көтеру үшін ата-аналар балаларға қолдау көрсетеді. Бірақ шектен тыс қолдаудың көрсетілуі балалардың өзін-өзін реттеуге де кедергі келтіріп жатыр. Мұғалім тарапынан да, ата-ана тарапынан өте көп қолдауды жасап қойғандықтарын өздері де байқалмай жатыр.
Яғни бала өзінің әрекетін өзінің жоспарлауына біз мүмкіндікті де беруіміз қажет. Бұл жерде Брунердің көпірше Выготскийдің скаффолдинг идеяларын айтып кетуімізге болады. Енді жалпы өзін реттеудің үш үдерісін қарастыруымызға болады. Өзін өзі реттеуде жалпы құрметті әріптестер, Марда Бронсон мен Флейвелдің зерттеуінше 3 жас пен 5 жас аралығында балалар өз жаңағы оқуға дайын болады екен. Яғни балаларға ерекше жаңағы балаларға өздерінің жаңағы жұмыстарын дамыту үшін оларға мүмкіндік жағдай жасаған жағдайда жауапкершілікпен қарауға 3 жастан бастап қабілетті болатындығын сіздер теориядан білесіздер. Дегенмен де қазіргі таңда сауалнама қарасақ, бастауыш сыныптың ата-аналары мен мұғалімдердің көбісі баланың өзін өзі реттеуге сенімділік білдіретін тәрізді. Тіпті кешегі республикалық ата-аналар жиналысында да, онлайн конференцияда да дабыл қақты ата-аналар. Біздің балаларымыз, бастауыштың балалары қалай өздігінен үйренеді, біз қалай қолдау көрсетеміз деп. Ал шын мәнінде біз балалардың 3 жас пен 5 жас аралығында да өзі реттеуге мүмкіндіктің болатындығын теориядан білеміз. Енді жалпы метатандық үдеріс қашықтықтан оқыту кезінде мұғалім тапсырмасын алғаннан кейін оқытушылар өзінің оқу траекториясын өзі жоспарлайды. Яғни осы апта немесе оқу мерзімі кезінде оқушы қашан тапсырманы орындайтынын, қанша уақыт жұмсайтынын, қандай оқу ақпарат платформасынан ақпарат алу қажеттігін бала анықтайды. Сонымен қатар тапсырманы орындауда өз мақсаттарын белгілейді. Яғни бұл тапсырманы қалай орындау, нені меңгеру керек, нені үйрену керектігін алдын ала өзін өзі реттей алатын метатанымды қалыптасқан балалар өзінің осындай әрекеттерін анықтап алады. Сонымен қатар осы не үйрену керектігін анықтағаннан кейін оқу қадамдарын ұйымдастырады. Шешімдерді қабылдауға қатысты стратегиясын қабылдайды, өзі біліміне мониторинг жүргізеді, нені үйренгенінің, сонымен қатар үйренбегенін оқу мақсаттарына қарай анықтап өз-өзіне есеп береді. Өзінің және өзгелердің әртүрлі көзқарастарын бағалайды. Онлайн кері байланыстар арқылы сыныптастардың жұмыстарын өз жұмысымен салыстыра алады. Қазір WhatsApp-та осыған жақсы мүмкіндіктер жасалуда. Кеше Ерболат Тұрсынтайұлының вебинарында да осы мәселе эссені бір-бірінің жұмысын бағалауға беруге болатын жөнінде жақсы идея айтып кеткен болатын тұғым. Енді ынталандырушылық үдерісте сіздер сырт ынтадан гөрі ішкі ынта болғанда жақсы нәтиже беретін білесіздер. Солай емес пе? Өздігінен реттелетін оқушылар сәтсіздікке ұшырамайды. Қандай бір сәтсіздікке ұшырағанда эмоцияларын тежей алады екен. Тапсырманы дұрыс орындай алмаса, одан оның көңіл күйін түсірмей, беріле салмай, қайта қарап, өзінің қателерін түзетуге тырысады. Қиындықты жеңу стратегияларын ойластырады. Сонымен қатар, оқытудың нәтижесі оқуға өз іс-әрекеттерге арналған мүмкіндіктерді іздестіреді. Егер бір нәрсе қолына келмесе, басқа да жолдарды қарастыру мүмкін. Мысалы, Дарын онлайн, Білім Лен, тағы басқа YouTube каналдарынан өзіне қажетті ақпараттарды іздей алады. Өзін-өзі қадағалауға, өзін-өзін бағалауға және өзін-өзі жетілдіруге бағытталған дербес іс-шараларды жасайды. Ата-ананың, мұғалімнің қадағалап, тапсырманы орындау туралы өтініштерін күтпейді. Өздігінен білімді алады. Міне, келесі біздің үдерісіміз бұл мінез-құлық үдерісі. Мінез-құлық үдерісі өздігі реттелетін оқушының мінез-құлқы қандай? Әрқайсымыз үйдегі баламызға назар аударып көрейікші. Үйдегі баламызға, яғни сондай баламызда метатандық дағды бар ма, жоқ па, байқай аласыздар. Мысалы, метатандық қалыптасқан бала қандай болады? Қашықтықтан оқуға білім алу үдерісінде ол белсене қатысады. Қоршаған ортаны үй жағдайында болса да, ол өз оқуына керемет күш-жігермен, табандылықпен оңтайландырады. Мысалы, өзінің жұмыс үстелін, сабақ оқитын жерлерін ыңғайлы етіп дайындайды. Интернет, тағы басқа компьютер, планшет сияқты құралдарды алдын ала зарядтап, дайындап қоюы мүмкін. Өзгелердің кеңестер және өзінің ақпарат іздеу арқылы оқудың үлкен мүмкіндіктерін ашады. Қажет болса,
ата-анасының пікірлерін сұрап, өзінің жұмысында мысалға жақсарта алады. Өздігінен енді білімді меңгеру барысында және тапсырманы орындаған кезде мүмкіндіктерді күшейтеді. Мысалға, берілген тақырып шеңберінде қалып қоймай, ақпаратты ары қарай зерттеп біледі. Мысалы, менің ұлым дүниежүзі тарихынан Американың өз жерін кеңейту үшін басқа елдер жаулап алу тақырыбын оқығаннан кейін Америка жайлы жан-жақты ақпараттарды іздей бастады. Міне осындай әртүрлі әрекеттерді өзін-өзі метадан дағдысы қалыптасқан балалар жақсы қолдана алады екен. Жалпы оқушылар алдына қойған оқу мақсаттарына жету үшін бір-бірімен өзара байланысты бірқатар қадамдар жасау керек. Бірінші, қажетті ақпараттарды қалай есте жақсы сақтап қалуға болады? Осы сұрақты ойлану керек. Қазір біз өзіміз реттеу стратегияларына қатысты бөліскен кезде бұғанда өзіміздің ойларымыз айтып кететін боламыз. Екінші, тапсырманы орындау үшін қандай стратегияны таңдап алуым керек? Қай тәсілмен, қай амалмен орындасам маған тиімді болады? Осы жөнінде бала ойлану керек. Мұғалім де осы тарапынан қолдауды көрсетуі қажет. Келесі, қолданған стратегиялардың қайсысы мәселені шешу үшін тиімді немесе тиімсіз? Сонымен қатар тапсырманы орындауға қатысты менің қандай мүмкіндіктерім бар? Яғни өзінің үй жағдайында қандай мүмкіндіктер бар тапсырманы орындауда? Осы туралы бала да қолдау көрсету үшін мұғалім де ойлануы қажет. Ең бірінші баланың жалпы оқу үдерісіне тарту үшін білесіздер, оның ішкі уәжі болу керек, оның ішкі уәжі болу керек. Келесі, ол балада мақсатты жақсы түсіну, яғни берілген мақсатты бағалау критерийлерін бала жақсы түсіну керек. Содан кейін барып тапсырманың нұсқаулықтарын түсіну керек. Одан кейін барып ол өзінің іс-әрекеттерін орындау, іс-әрекеттерін жоспарлайды. Өзінің әрекет ету барысындағы өзін-өзін бақылайды және де өзін-өзі бағалай алады. Осы жерде де мұғалімдер тарапынан, ата-ана тарапынан баланың өзін-өзі реттеуіне дейін қолдау көрсету өте маңызды. Өзі тапсырманы орындауды түсінгеннен кейін мұғалім тарапынан да, ата-ана тарапынан да ары қарай қолдаудың қажет етпейді. Жақсы. Әріптестер, дауысым естіліп тұрған шығар деп ойлаймын. Ары қарай. Келесі идея Эдвард Бенвоно оқушыларда зияткерлік қақпан идеясын айтқан. Оқушыда тапсырманы толық орындамастан мен мұны білемін деген жалған иллюзия пайда болады. Қазіргі таңда бұл өте өзекті болып тұр. Мысалға, себебі ақпарат аз көлемде және жылдам ұсынылғандықтан, оқушы басқа нәрселерге назарын аударып толық түсінбестен мен оны білемін, үйрендім деуі мүмкін. Немесе кейін ұғып аламын деген түсінік пайда болады. Сондықтан мұғалімдер оқушыларды зияткерлік қақпанға түспеу үшін нұсқауды нақты беру қажет. Кейбір мұғалімдер оқушылардың жұмысына үстірт қарап, тақырыптың бәрін меңгеріп білімді алып жатыр деп зияткерлік қақпанға түсіп қалады. Шын мәнінде олай болмай шығу да ғажап емес. Балалар тіпті білімді толық алмауы да мүмкін. Себебі кейбір оқушылар тапсырманы бір-бірінен сұрап көшіріп бере салады. Сондықтан кері байланыс беруде баланың тапсырманы орындағанда емес, қалай орындағанына назар аударғаны маңызды. Оқушыны осы кезде өзін зерттеуге дайындасақ, яғни проблемаларды өздігінен шеше алатын адам тәрбиелейміз. Олай болмаған жағдайда проблемалар оқушыларды басқарып кетуі мүмкін. Оқушылар өзін өзі реттей алмай, эмоциялық тұрғыдан да, ынталандыру жағынан да, танымдық тұрғыдан да стресстерге түсуі мүмкін. Сонымен қатар когнитивтік жүктеме қазіргі таңда мемлекет тарапынан қолдаулар көрсетіліп жатыр. Бірнеше білім беру порталдарына қолжетімділік қамтамасыз етілді. Біздің өзіміз қарық болып түрлі жаңағы онлайн кітапханалармен танысып жатырмыз. Кейде ақпараттың өте көп болып кетуі шынымен де бала түгіл біздің өз-өзімізге де кішкене қиын болып кеткенін білесіздер. Әрине, осындай әртүрлі ресурстардың, порталдардың бізге ашық болу жақсы, дегенмен жан-жақтан жылдам ақпараттар легі көбейген кезде оқушылардың когнитивті жүктемесі күшейеді, яғни көп ақпарат өңделмей қалуы мүмкін. Оқушының жартысы көп ақпаратты өңдеп үлгермейді. Сол үшін мұғалім күнделікті жоспарын барынша мұқият құрған дұрыс.
қалай болса солай бәрі керемет екен деп тапсырмалар легін көбейте беруге болмайды. Тапсырмалар санын шектеу қажет. Кеше Ерболат Тұрсынтайұлының вебинарында бір әріптесіміз оқушыға беретін тапсырманы үй жұмысын шектеу керек деген тапсырма келді. Осы дұрыс па деген сұрақ қойған болатын. Жауабын осы жерде алып отыр деп ойлаймын. Балаларға көп үйретем деп, асығып, шала шарпы үйретуден аз да болса анықтап, нық үйрету абзал деп Ахмет Байтұрсынов айтып кеткенін білесіздер. Сондықтан да мұғалімдер жаңағы әртүрлі ресурстары көріп алып, ой, мынау да керемет екен, мынау да керемет екен деген сияқты ақпараттардың бәрін тықпалап беруге болмайды. Балада мынау қысқа мерзімді жадыдан ұзақ мерзімді жадыға ақпараттары толық қорыталмауы мүмкін. Шынымен де бұл тапсырмаларды орындау барысында да мұғалім баланың қасында қадағалай алмайды деген ойларды айтып кеткен екен. Енді құрметті әріптестер, жалпы оқушылардың метатандық өзін-өзі дағдысын дамытуға арналған сіздерге идеяларды ұсынғым келеді. Ең бірінші бізде мұғалімдер әсіресе білім беру бағдарламаларынан, жаңартылған білім беру мазмұны бағдарламаларынан өткен мұғалімдер өзін-өзі реттеудің теорияларын білеміз, бірақ қаншалықты оны тәжірибеде қолданып жатыр, бұл енді әлде болса ойланатын нәрсе. Теорияны білгенмен соның стратегияларын қаншалықты қолданып жатырмыз, қазіргі айтылатын әңгіменің тұрпаты да осы төңіректе болады. Ең бірінші мұғалімдер метатандық аспект бойынша кәсіби білімін жетілдіру бағытында қосымша әдебиеттерді оқу қажет. Өйткені балаға өзін-өзі реттеуіне бағытталған стратегиялар ұсыну үшін мұғалімнің өзінде стратегиялардың қоржыны болу керек. Екінші, мониторинг оқушыны өз оқуын жоспарлауға, басқаруға, бақылауға, бағалауға үйрету бұл жерде маңызды. Келесі үшінші модель метатанды дамытудың. Бұл жерде метатанды дамыту үшін мұғалім өз ойларын идея үлгі ретінде ұсыну. Бұған қатысты менде стратегиялар бар, қазір сол стратегиямен сіздермен бөлісіп кетемін. Келесі күрделілік деңгейіне қарай тапсырманың күрделілігін оқушының мүмкіндігіне сай таңдау арқылы метатанды және өзін-өзі реттеуді қалыптастыру. Мұғалім тапсырмалардың санын емес, оқушылардың қызығушылығымен деңгейіне қарай жұмыстың түрін түрлендіріп, саралап берген дұрыс. Әрбір оқушыда өзінің шамасы келетін тапсырманы орындауға мүмкіндік берілу керек. Өздеріңіз курс барысында да айтамыз ғой, тапсырманы саралап қою, міне осы бағытта да біз жақсылап тұрып жоспарлаған кезде өзіміздің жұмыс жоспарымызды әрбір баланың қызығушылығы мен қабілеттерін біз ескеруіміз керек. Өте жеңіл тапсырмалардан дағдысы жоғары балдар мысалы жалып кетуі мүмкін. Бұл жерде енді топтық, жұптық жұмыстарға қарағанда жеке саралау тапсырмасын беру қазіргі таңда тіпті қолайлы деп ойлаймын. Балалардың мүмкіндіктеріне қарай. Өйткені біз балалардың ойлау деңгейін ары қарай шектемеуіміз қажет. Одан кейінгі коммуникация. Мектептегі өте бір керемет синхронды оқу кезіндегі балалар өзара топтық, жұптық жұмыстарда өзара бір-бірімен әңгімелесіп, өздерінің диалог арқылы ойлауларын дамытуға мүмкіндік беретін болса, осы жағынан да біз жұмыстарды тоқтатпауымыз керек. Шынымен қашықтық жағдайда оқушылардың стильдері мен қызығушылықтарын танымдық жағдайда ерекшеліктеріне қарай жұптарға, топтарға біріктіріп, зерттеушілік жұмыстарға қатыстыру өте маңызды. Мысалға 10-шы сыныптарда бізде тарих пәндерінде жобалық жұмыстар бар, жобалар. Бір айға берілетін жобалар, апталық жобалар. Қазіргі өздеріңіз білесіздер, білім беру бағдарламасының барлығы балалардың зерттеу дағдыларына қарай бағытталған. Сондықтан да олар синхронды, асинхронды қарым-қатынасқа түсіп, белгілі бір жобаларды мен айналысқаны да өте маңызды. Оны да біз мұғалімдер ұмытып кетпеуіміз қажет. Одан кейін оқушы өзінің оқуын тиімді, жаңағы өзін тиімді ұйымдастыруға үйрету. Оқушыға өз оқуын өзі тиімді ұйымдастыруға біз үйретуіміз керек. Енді сіздерге сұрақ қойғым келеді осы жерде. Жалпы танымдық тәсіл мен метатанымдық тәсілдің айырмашылығы қандай? Осы төңіректе белсенділік танытсақ.
Раушан апайымыз топтық, жұптық тапсырмалар дайындамадық, жеке тапсырмалар беріп жатырмыз депті. Әрине әріптестер, енді шынымен де бірінші аптада біз жеке тапсырмалар мен қалыптастыру жобалы тапсырмаларын көбірек бердік. Бірақ деймінде өздеріңіз білесіздер ғой, бізде күрделі оқу мақсаттары бар, балалардың жобалық зерттеу дағдыларын дамыту үшін берілген тапсырмалар бар. Сондықтан да біз бұны дамытпауымыз керек. Бір аптада орындайтын немесе бір айда орындайтын мысалға жоба жұмыстарында пәннің ерекшеліктеріне қарай берген дұрыс. Бір жағынан балалардың өзара қарым-қатынасқа түсуі де мүмкіндік беріледі. Жақсы. Енді танымдық және метатанымдық тәсілдің айырмашылығы қандай? Осы төңіректе ойларыңызды бөліссеңіздер. Өйткені осы метатаным деген, жаңағы өзін зерттеу деген ақпараттар көп айтылады, бірақ шын мәнінде осы екеуін қаншалықты ажырата аламыз? Әріптестер, сіздерден сұрақ күтіп отырмын. Ойларыңызбен бөліссеңіздер. Егер менің әлде дауысым естілмей тұр ма, әріптестер? Естіліп тұр. Жақсы, әріптестер, онда ары қарай жалғастырайын. Жалпы бұл жерде метатаным мен танымдық ойлаудың айырмашылығы қандай? Жалпы таным бұл ойдың мазмұны негізгі нысанда болады, танымдық тәсілде. Бір нәрсені баланың оқып, біліп, үйренуі. Ал метатаным ойлау үдерісі негізгі нысанда болады екен. Метатанымда. Яғни бала өз оқу туралы не ойлайды? Осы төңіректе айырмашылықтарын айтып кетуге болады. Мына жерде қарасаңыздар, танымдық тәсілдің қатысты қандай сұрақтар қоюға болады, метатанымдық тәсілге қатысты қандай сұрақтар қоюға болады. Мысалға, неліктен олай ойладың деген сияқты, мысалы, алдында қандай ойда болдың? Баланың ойлануы туралы, баланың үдеріске бағытталған, тапсырманы орындауға бағытталған ойларына қатысты сұрақтар мына жерде мысалға берілген. Егер тәсіл тұрғысынан қарасақ, танымдық жаңа нәрсені үйрену, ал метатанымдық тәсіл сол жаңа нәрсені қалай алуда, қалай меңгеруде деп ойлаймын. Бұл менің жеке пікірім. Ерболат Тұрсынтайұлы өте жақсы айтып отырсыз. Өте дұрыс айтасыз. Яғни балалардың жаңа білімді қалай алу керектігі жөніндегі қатысты болады екен сұрақтарда. Енді өзін-өзі реттеу стратегияларына тоқталатын болса, жаңа мен сөздің басында айтып кеттім, мұғалім бір жұмысты өзі көрсету. Ол да өзін-өзі реттеуге қатысты стратегия деп айтуға болады. Яғни оқу әдістері мен тапсырмаларды көрнекі түрде үйрету. Оқушылар басқа жағдайларда зерделенген нәрселерді автоматты түрде қолдана алмауы мүмкін. Мысалға, өздеріңіз қарапайым күзде банкі басатын кезде визуалдар өздері көрмесе, банкінің ішінде қандай дақылдар немесе қандай жемістер салу қажеттігін білмеуі мүмкін. Сол сияқты қазіргі асинхронды оқыту жағдайында мұғалімдер тапсырманың орындаудың өзінің жаңағы несін көрнекі түрде көрсетіп, мессенджерлер арқылы балдарға жіберсе, бұл да балалардың сол мұғалім орындауына қарап өзі тапсырманы ары қарай бағытталуға мүмкіндік береді. Яғни мұғалім қашықтан осы көрнекілік арқылы да қолдау көрсетуге болады. Кейбір балдар нұсқаулықтың өзін дұрыс түсінбеуі мүмкін. Оны көзбен көргеннен барып ары қарай жасауы мүмкін. Келесі. Өзін реттеу стратегиялары әдістерді әртүрлі жағдайларда қалай жүзеге асыруға болатын балалар біле ме? Қолданатын әдістің жақсы жағы мен тиімсіз жақтары қандай? Оқушылар қайсысына басымдық береді? Неге? Осы туралы ойлану қажет. Ойлау барысында оқушылардың қандай қателік жіберетінін білудің жақсы тәсілі тапсырманы орындағанда өз ойын қадам бойынша ашып көрсетуге итермелеу. Сен бұл тапсырманы қалай орындадың? Тапсырманы орындауда қандай ақпараттарға сүйендің? Деген сияқты балаға тапсырманы орындау қадамдарына қатысты сұрақтар қойса, баланың мұғалім қай жерден қателескендігін анықтауға мүмкіндік береді.
жаңа мен сөзінің басында айтып кеттім ғой, мұғалімдер мынау зияткерлік қақпанға түсіп қалуы мүмкін, балдардың барлығы тапсырманы орындап жатыр деген сияқты. Міне осы жерде балалармен арасында жеке, тіпті синхронды хабарласа отырып, балаға сұрақ қойып, шынымен де ол тапсырманы қалай орындады, соны түсіндіріп беретін кезде шынымен бала өзі орындады ма, орындамады ба, немесе қай тұста қателескендігін білуіне мүмкіндік береді. Бұл да баланың метатандық дағдысын дамытуға және де мұғалімнің баланың қай тұстан ақсап тұрғанын анықтауға мүмкіндік береді. Сонымен қатар қолданылатын әдістің жақсы жағы мен тиімсіз жақтары қандай? Осының бәрін біз ескеруіміз керек. Енді жалпы оқушыларды қашықтан бірін-бірін оқытуға тартуда, сөздің басында айтып кеттім, жұптық, топтық жұмыстар арқылы олардың пән мазмұны және стратегиясын қаншалықты жақсы деген туралы ойлануынан жақсы мүмкіндік береді. Балалар бір-бірінің жұмыстарымен бөлісулеріне, талқылауларды ұйымдастыруға болады. Әр әдістің күшті жақтары мен мүмкіндіктерін бағалай білуін мұғалім мадақтауы керек. Баланың қай әдістің тиімді, қай әдістің тиімсіз екендігін айтқан ойларын мұғалім мадақтаса, бала болашақта да өзінің амалдарын, стратегияларын тиімді қолдануға үйренеді. Сонымен қатар оқушыларға тараудың соңында тексеру тестілері ретінде өздерінің оқуын бағалауға бағытталған жоғары деңгейлі сұрақтар құрастыру тапсырмасын беру. Біз тек қана қалыптастыру бағалау тапсырмаларын көбінесе өзіміз береміз, солай емес пе? Баланың білімін тексеру үшін. Белгілі бір тарауды аяқтау кезінде, қайталау сабақ кезінде біз балаларға осындай жоғары деңгейдегі сұрақтарды құрастыруға және оның жауабын құрастыруға берсек, бұл да балалардың ойлау дағдысының деңгейін анықтауға көмектеседі. Ендігі сіздерге қойғым келіп отырғаны, өзін өзі эмоциялық тұрғыда реттей алмайтын білім алушыларға қандай қолдау көрсетуге болады? Жақсы, бізде әріптестермен сөйлескен кезінде көптеген мұғалімдер қуанып жатыр. Сыныпта үндемей отыратын балалардың көбісі қазір жеке тапсырмалар берген кезде, әсіресе жоғары сыныптардың белсенділік танытып, мектепте көрсетпеген ойларын осы кезде көрсетіп жатыр дегенде мысалға айтылып жатқан ақпараттар бар. Ал керісінше өзін өзі реттей алмай қиналып жатқан балалар да бар. Енді осы тұрғыда эмоциялық тұрғыда қандай қолдау көрсетуге болады? Идеяларыңызбен бөліссеңіздер. Ынталандыру бағытында мысалға. Ерболат Тұрсынайұлы дауысым естіліп тұр ма? Тапсырмаға қарай әдіс таңдалады, әдіс тапсырманың мақсатына жетуіне әсер етеді дейді. Оқушыға тапсырманы қалай орындаған туралы сұрау керек екен, ескеруіміз қажет екен. Жақсы, рахмет. Мақтау, мадақтау қажет дейді. Дұрыс, баланы мақтау, мадақтау қажет, өте дұрыс. Сыныптастармен байланысқа түсіруге ықпал ету керек. Өте керемет идея. Жақсы, тағы да қандай пікірлеріңіз бар? Әріптестер. Оның ерекше қасиетін атап көрсеткен жөн деп Гүлбала Кенжетайқызы айтқан екен. Дұрыс айтасыз, Гүлбала. Әрбір балалардың өзін ерекше атап кеткендігін қалап тұрады. Сондықтан да бұл үдерісті біз жақсы қолдануымыз қажет. Ризашылықты шынайы білдіріп отыру. Рахмет, Ләззат апай. Тағы да қандай тағы ойларыңыз бар, бөліссеңіздер. Жақсы, рахмет көп-көп. Енді осы тұрғыда ата-аналармен, сынып жетекшілермен, тәрбиеші жөнінде орынбасарлар, оқушы жөнінде орынбасарлармен сұхбаттасып пікірлескен кезінде менде және де оқушылармен де сөйлестім, мынандай ой пайда болды. Бірінші, жалпы өткенде Facebook парақшасында көріп қалдым. Осы кездерде тәрбие жұмысын біз қашықтан қалай жүргіземіз? Сол қажет пе деген бір пост жариялапты. Мен осы нәрсе мені ойланып қалды. Шынымен де бұрынғыдан да қатты тәрбие жұмыстары қазіргі таңда өте маңызды. Сондықтан да сынып жетекші және өзі ұйымдастыру керек. Жалпы сыныпта оқушылардан
тіпті кезекшілікпен бүгінгі күнде сен аласың, ертеңгі күнде сен аласың деген сияқты балаларға бөліп, және өзі де әртүрлі жаңағы күнделікті бір-біріне белгіленген кесте бойынша белгілі бір уақытта мессенджерлер арқылы, WhatsApp желілері арқылы қолдау көрсету шараларын синхронды, асинхронды хабарлар мен үнпарақта бейне аудио жазбалар, бір-бірінің жаңағы сағынғандары туралы, және де туған күн иелері болса оларды құттықтау деген сияқты жұмыстарды әрине енді жоғары сыныптарда жүріп жатқан шығар, ал бастауыш сыныптардың өзінде де бала үйде кейде жалғыз қалып қойған сияқты сезінуі мүмкін. Жан жақта достарын сағынады. Міне осындай дүниелер ұйымдастырылса сынып жетекші тарапынан балада қызығушылық пайда болады. Ол да бір белгілі бір қоғамның мүшесі екендігін сезінеді. Келесі, мұғалімдер тарапынан әрбір баланың мінез құлқы мен темпераментіне қарай жағымды кері байланыс орнату, жаңа осы туралы да айтып кеткен боласыздар. Сонымен қатар сынып жетекші тарапынан аптасына ең болмағанда бір рет мүмкіндік болып жатса, әрине онлайн кездесулер өткізіп тұрса, бұл да балалардың сабаққа деген ынтасын артуына мүмкіндік береді. Сабақ өту мақсатында емес, әрине өзі синхронды жағымды ахуал қалыптастыру, жалғыз емес екенін, команданың қолдау барын сезіну, әртүрлі жағдайларға алаңдамаудың маңыздылығын түсіндіру деген сияқты мәселелер, немесе белгілі бір құндылықтарды айтып кетуде сынып жетекшілер тарапынан да осындай жұмыстардың жүргені өте маңызды деп есептеймін. Бұл жұмыстарды да біз тоқтатпауымыз керек. Енді бірінші аптада біз қалай мазмұнды меңгертеміз деп жүгірдік, біз басқа нәрсені алаңдаған жоқпыз. Бірақ енді бірте-бірте балалардың кейде бірыңғай мазмұнға қарай кетіп қалуы балалардың аффективті, яғни ынталандырушылық, эмоциялық зияттарының азаюына әкетуі мүмкін. Осы жағында біз ұмытпауымыз керек, құрметті әріптестер. Сонымен қатар танымдық үдерістер арасында бір пәннен екінші пәнге ауысқан сәттері зейінін шоғырландыру, эмоциясын бейтараптандыру мақсатында психологтар дене шынықтыру пәні мұғалімдерімен кеңесіп жеке дара жаттығулар сериясын нұсқаулық ретінде ұсынса, ол да өте жақсы. Демесе қазіргі әртүрлі сондай видео материалдар бар, осыларды балаларға беруге болады. Мысалға аудиал-визуал кинестетиктерге арнап медитациялар, релаксация, қимыл қозғалыс жаттығулары өте маңызды. Бала түгіл өзіміз алғаш осы үй жағдайында жұмыс жасаған кезде қайта-қайта тыпыршып, бір орында ұзақ отыра алмай, мысалға кейде не істеп не қойып жатқанымызды білмей қалатын жағдайлар бәрімізде де мысалға болды. Енді қараңыздар, мысалға мен бір пәнді математика сабағын орындадым. Енді келесі пәнге ауысу үшін менде кішкене бір белгілі бір жаттығулар жасасам, келесі жаттығуды орындауға деген менің қайтадан жұмысым жақсаруы мүмкін. Бәріңіз менімен бірге қайталап жасап берсеңіздер, мынау алақанды қолымыз бас бармағымызды үстіне астына кезек-кезек қысып көріңіздерші, кезек-кезек. Ауыстырып отырып, бірыңғай емес, ауыстырып отырыңыздар. Өзіңіздің үйреніп қалған жағдайыңыз ыңғайлы қылсаста, келесі жағдайда қысқан кезде кішкене ыңғайсыздау. Солай емес па? Яғни сіздің миыңыздың бір ғана жарты шары ғана көп жағдай жұмыс жасауға үйренген. Ал осылай жаттығу жасаса, баланың екінші жұмыс жарты шары да арта бастайды екен. Және баланың тынығуына да осы жаттығу қарапайым 10 рет бір-бірін қосса жақсы болады. Келесі Виктория Шиманскаяның кеше бір керемет бір жаттығу көрсетті ата-аналар жиналысында. Мысалға, мұрнымен тыныс ала отырып, 10 рет жоғары қарай қолды көтеру. Бұл ешқандай уақыт алмайды. Деп жылдам қозғалса, баланың тыныс алуы, баланың жүрек қағысы, қан айналымы осы кішкентай жаттығудан жақсарып, әрі қарай жұмысын жалғастырып кетуге өте пайдалы стратегия деп айтып кете аламын. Сонымен қатар психологтармен пікірлескен кезінде мынау визуалдар көп жағдайда көзі шаршайды екен. Кейде көзі қызарып та кетеді екен. Өйткені ол ұзақ отырады, көру арқылы түсінетіндіктен. Сондықтан да қолды алға қарай созып, оңға, солға көзді бір нысанаға белгілеп қозғап отырса, 10 рет көзі тынығады, және де ары қарай сабақ жалғастыруға мүмкіндік береді. Ал аудиалда керісінше тыңдау арқылы кейде көп бір ұзақ
видеолар немесе бір фильмдерді көру сияқты тапсырмалар беріңіздер, аудиалдардың құлақтары шаршап кетуі мүмкін. Ондай жағдайда 10 рет оң құлақ, сол қолмен оң құлақты, оң қолмен сол құлақты 10 рет тартса, осы аудиалдардың тыңдау дағдысы жақсарады. Ал кинестетиктер енді өздеріңіз білесіздер, бір орында гиперактивті балалар бір орында ұзақ отыруда қиналады. Сондықтан да оларға кішкене дене қозғалыс жаттығуларын жасап алса, соған қатысты жұмыстарды ұйымдастырсақ, балалардыңға өте пайдалы деп айтуға болады. Келесі өзекті тағы сала бұл өз уақытын басқару, яғни тайм-менеджмент. Өз күнін тиімді жоспарлауға қолдау көрсету өте маңызды. Жұмыс орнын жайлы орналастыруға бағыт беруіміз керек. Мессенджер, браузерлер нақты мақсатқа сай қолдану жайлы біз түсіндіруіміз керек. Өзіне және қажетті ақпараттармен жұмыстануға біз кеңестерді беруіміз керек. Қандай кеңестер беруге болады? Назар аударсаңыздар. Мына керемет бір стратегия маған қатты ұнады. Помидор стратегиясы екен. Өзіме қолданып көрдім. Мынау белгілі бір тапсырманы орындау барысында, әрине мен 25 минут емес, 1 сағатқа уақыт қойдым. Бала 25 минут бір тапсырманы орындауға уақыт қояды белгілеп. Сол уақыт аралығында орнынан тұрмаса, бар зейінін жаңағы неге белгілі пәнге арнайды. Сол тапсырмада қандай әрекеттер жасады, шәкілге түртіп қояды. Одан кейін 5 минут өзіне демалыс арнайды. Сол 5 минутта не істеді ол? Сол уақытында аралығын барып келгеннен кейін қысқаша сол жерде белгілеп қояды. Сонда бала өзінің әрекетін белгілі бір уақытпен тиімді басқаруға бұл мүмкіндік береді екен. Бірыңғай өз баламнан көрдім ғой, бірінші күндері азанға дейін отырып дайындалып ұйықтамай, 2 күн сөйтті. 3-ші күні балам сабаққа жарамай қалды. Яғни өзінің уақытын дұрыс реттемегеннен кейін бір күні қатты беріледі, 2-ші күн тұра алмай қалуы мүмкін. Сондықтан да баланың өзінің жұмысын жүйелі жоспарлауы да маңызы. Бұл туралы да мұғалімдер, сынып жетекшілер балаларға кеңес беру дұрыс деп ойлаймын. Мына жерде мысалға балалар өзінің жұмыс орнына мынандай ақпарат тақтасын іліп қоюға болады. Орындауға тиіс тапсырмалар. Бүгін мен қандай тапсырмашы стикермен жазып қойса, соның ішінде бүгін орындалатын тапсырмалар. Қай пәнді бүгін мен орындауым керек? Және де қайсысы орындалуда? Кері байланысқа ұсынуға қайсысын мен дайындай қоюым керек? Қай тапсырмаларды мен орындап біттім деген сияқты осылай белгілеп отырса, бала өзінің сабақты оқудағы жұмысын жоспарлауына пайдасы тиеді деп айтуға болады. Келесі, мынау өзі болса тақырыпты өтер алдында менде керемет бір сондай зерттеулер жүргізіп оқушылармен аталаным. Сонда маған бір мектептің 8-ші сынып оқушыларының жұмыстары қолыма түсті. Оларда шынымен сынып жетекшісіне мың рахмет, балаларды дағдыландырған. Телефондағы заметка деген тұсына әр бала өзінің әрбір уақытын жоспарлайды екен. Өте керемет тәжірибе. Қараңыздаршы, су ішу, таңертең тұрғанда медитация, жаттығу, күнделік толтыру, оқу аффирмациялар, таңғы ас дейді, қолды сабындап жуу, телефоннан формулаларды көшіріп жазу, бір стакан су ішу, шкаф пен партаны жинастыру. Қарап тұрсаңыздар, мынау өзін реттейтін бала өзінің әрекетін, өзінің бір күндік жұмысын жоспарлайды. Ол тек қана толық жаңағы жұмысын тек сабаққа ғана емес, өзінің демалыс уақытысына да, барлығына да, тамақтанатын уақытына да дейін жоспарлап қойса, бала жаңағыдай қиын эмоциялық стресске түспейді. Осыны да біз ескерсек жақсы болар еді. Бұға ешқандай уақытты алмайды. Енді құрметті әріптестер, мен шынымен де біраз кітаптарды, әдебиеттерді қарап, осы мұғалімдерге қандай ресурстарды ұсынсам пайдалы, тиімді болады деген ойлар болды. Курс барысында ұмытпасаңыздар, сіздерге ой еңбегі мәдениеті мен немесе оқытудың 101 техникасы деген осындай үлкен кітаптарды біз электронды нұсқасын бергенбіз. Енді дәл осы кітаптың ішіндегі әрбір стратегиялар балалардың
өзін өзі реттеуіне, өзінің оқуын, өзінің әрекетін реттеуіне керемет тапсырмалардың бар екендігін шынын айтсам менің өзім ішін толық ашып көріп қарағаннан кейін барып қызығушылық пайда болды. Сіздерге де осы кітапты қайта қарауды ұсынамын. Қарасаңыздар, бұл 12 бөлімнен тұрады. Қараңыздар, мәтін мәліметтермен, кестелермен, иллюстрациялармен қалай жұмыс жасау керек? Қалай жұмыс жасау керек? Көрдіңіздер ма? Сөздерді қалай есте сақтауға болады? Сандарды қалай есте сақтау керек? Қарапайым ойлау операциялары, логикалық ойлау операцияларын қалай үйренуге болады? Бір бағытта қалай ойлауға болады? Сыни қалай ойлауға болады? Шығармашылық қалай ойлауға болады? Осыған қатысты стратегияларды керемет осы кітапта берген. Бұл енді шекарасыз оқу заманауи білім беру орталық Монреаль, Канаданың еңбегі. Осы материалдың ішіндегі бірінші жаңағы 12 тараудан тұратын бірінші тарауында қарасаңыздар, мәтінді қалай оқу керек? Тіпті біз мәтінді оқу керектігін кейде көбінесе өзімізде білмей жатамыз. Біреулер мәтінді жаңағы түйінді сөздердің атын сызып оқиды. Әркім өзінің стратегияларын қолданады. Міне осы жерде мысалы керемет осындай жұмыстар ұсынған. Жоспарды қалай құру керек? Кестемен қалай жұмыс жасау керек? Яғни бұл жерде әдіспен қалай жұмыс жасау керек? Әдіс арқылы мазмұнды қалай үйрену керек емес. Бұл жерде әдісті, стратегияларды бала үйренсе, мазмұнды меңгеру үшін бала болашақта өзінің стратегияларын тиімді қолдана алатын болады. Ана керемет бір мынадай не бар ғой, жаңағы ара, яғни орманда бір орманшы балта шауып орманды шауып жатады, екінші орманшы сондай балтамен шауып келіп сөйлескен кезде, анау өтіп тастайды ғой өзінің шабатын. Екінші орманшы жаңағы отыншы шамалғана отындарды зорға пұтап жатады. Келіп айтады ғой, анау балтаңды қайрап алсайшы, сол кезде жұмысың өнеді дейді ғой. Менің балтаны қайрауға уақытым жоқ дейді. Сол сияқты бізде мұғалімдер мынау стратегияларды үйретуге қарағанда мазмұнды көбінесе тықпалай береміз. Ал біз қалай оқу керектігі жөнінде үйретуді бізге дағдыландырсақ, бала өздігінен білімді алуға үйренеді. Осы нәрсені метатанның жаңағы өзін зерттеудің идеясы деп айтып кетуге болады. Мынаңызды қараңыздаршы, жаңағы кітаптың ішіндегі мынандай тапсырма. Өз біліміңді жүгіңді орнықтыр дейді. Алдыңғы тақырыптың мазмұнын есіңе түсір. Балаға бағыт беріп тұр жұмыс жасау үшін. Жаңа тақырыпты оқы, өз қызметін жоспарла. Мәтінді бірнеше бөлікке бөл, кіріспе негізі бөліп, қорытынды, тақырыптың жоспарын құр дейді. Ақпаратты ықшамда, жоспардың әр сұрағына 2-3 сөйленен артық емес жауап жаз. Балаға таза өзін өзі реттеуге әрқай жұмыстарын жасауына бағыт беріп тұр. Тіпті бұл жерде ата-ананың да мұғалімнің де қолдау қажет болмайды, осындай жақсы тапсырмаларды біз ұсынсақ. Мына жерде маңызды емес мәселелерді оқудан қалай аулақтану керек? Бұл жерде керемет сұрақтарды шектеу, тақырыпты айқындау, редакциялау деген сияқты ақпараттарды айтып кеткен екен. Міне әріптестер, осындай түрлі стратегиялық балалардың метатандық өзін өзі реттеу дағдыларын дамытуға бағытталған еңбектері көп. Шынымен де балаларға осы ақпараттарды жеткізсеңіздер жақсы болар еді. Енді қорыта келетін болсақ, жалпы өздігінен реттелген оқытудың аспектілері оқытуды дербес жүргізу, өзін өзі бақылау, өзі басқару, оқуын жауаптарды жаңа жағдайларға бейімдеу, кері байланысқа жауап ретінде оқу стратегияларын өзгертуі, өзін өзі ынталандыру және оқудан бала рахаттану. Оқушылардың өз қабілетіне сенімділігі, олардың оқуға ынталандыру. Атрибуция теориясы егер оқушыны табыстылық туа біткен тиянақталған қабілеттерге байланысты деп санайтын болса, онда олар сәтсіздікті өздерінің бақылауынан тыс болған нәрсе деп қабылдайды. Алайда оқушылар ынталы жұмыс істеу нәтижесінде табысқа қол жеткізген кезде сәтсіздік дұрыс ақпараттың, дағдылардың, әдістердің немесе стратегиялардың болмауы нәтижесі екенін түсінеді. Метатаным стратегиялар оқу үдерісін айқындауға, өзін өзі реттеуге көмектеседі және қай тұсына күш салу керек екендігін түсіндіреді. Міне құрметті әріптестер, осымен менің сіздермен бөліскім келген тақырыбым. Сұрақтарыңыз болса қойсаңыздар. Қысқаша осымен аяқтаймын.
Рахмет, әріптестер. Қазіргі оқу жағдайында оқушыларға өте пайдалы ұсыныстар беріліп жатыр. Әрбір педагог өз оқушыларына осы стратегияларды таратса жақсы болар еді дейді Ерболат әріптесім. Өте рахмет. Әріптестер өздерінің ықылас пікірлерін, пейілдерін білдіріп жатыр. Қуаныштымыз. Шынымен де біздің берген жұмыстарымыз сіздерге пайдалы болып жатса, әрине оған біз қуанамыз, қанаттанамыз. Алдағы уақытта да біз өзіміздің жұмыстарымызды жоспарлауға, өзіміздің тағы да жаңа тақырыптарды сіздермен бөлісуге мүмкіндігіміз болады. Құрметті әріптестер, сіздерге көп рахмет. Егер сұрақтарыңыз болмаса, қатысқандарыңызға рахмет. Сіздерге қашықтан оқу жағдайында барлықтарыңызға табыс, шығармашылық тілеймін. Еңбектеріңіз жемісті болсын. Балаларыңыз сіздердің сенімдеріңізді сақтап, еңбектеріңіздің жемістерін көре білулеріңізге шын жүректен тілектеспін. Олай болса, сау, саламатта болыңыздар.